Құдайдың бойға дарытқан дарыны тұншықпай сыртқа шыққан дұрыс. Әншілік талантты ішінде тығылып келген өнерлі қыздарымыздың бірі бұл Тамара Асар. Сахнаға кеш келсе де талайға танылып үлгерді. Бүгінде ол Алматыда тұрғанымен Маңғыстау облыстық филармониясында қызмет етіп жүр. 8-ші Наурыз халықаралық аналар мейрамы қарсаңында әншіні әріптесі Мөлдір Нұрман құттықтап қайтты. Тамара Асар Маңғыстаудың тумасы, оның сахнаға шыққанына 10 жылдан енді асты. Жеңіл желпі әндерді суханы сүймейді орайы келгенше ұлттық нақышта шырқайды. Ол да болса ата-анамның санама сіңірген тәрбиесі дейді. Қазір әнші тағылымы мен тәлімі мол, ертегілер жазып жатыр екен. Бір кітаптық дүние жинап та қойыпты. Соңғы кезде жазған ертегім Алтын құс. Адамның аузында ада жаратқан ием жаратқан кезінде алтын құс салып береді екен тілінің ұшына. Ол алтын құстың азығы жақсы сөз екен. Егер адам сол тілдің иесі жақсы сөзді көбірек айтса, алтын құс қанатын кеңге жайып, сол адамның иесіне байлығын, ырысын, марапатын, бағын шашады екен. Қазақтың қыздары қандай да құрметке лайық, еліміздің қоғамдық саяси өміріне белсене араласып жүрген әйелдерге ерекше ілтипатпен қарайды ол. Аяулы аналар мен әзіз әжелерге ақ тілегін жаудырды әнші. Көктемнің бәйшешек гүл атқан алғашқы мерекесі құтты болсын. Биылғы қыс қатты болды. Қатты қыстың алдарты осы болсын. Тек күн болып көзі күннің түзу түсін елімізге. Аналар мен ана мен бала сол күннің шуағына жылынсын. Тамара үнемі ізденіс үстінде жүретін жан, адам психологиясын зерттеумен де айналысады. Қазір ол магистрант. Білімін жетілдірмек ниетпен оқуға түсіпті былтыр. Тамара Асар жестандай әнші ғана емес, домбыра мен фортепиананы меңгерген тәп-тәуір талант иесі. Біздің арнаға сұхбат берген Тамара Асар жанды дауыста ән салды. Салтымыз бар, бейбітшілік ел ораны, өмір сүйген халқымыз бар. Мөлдір Нұрман, Дидар Елеу, Қазақстан ұлттық арнасы.